Аптала бауруханада жатуу енді жоқ. Сіз үшін мемлекет бұрынғыдай ақша төлемейді. Нақтырақ айтқанда, қалтасы көтермейді. Сондықтан емханалар қазірден бастап кереует санын қысқартып жатыр. Ал вице-премьер-министр Дариға Назарбаеваның айтуынша, бұл дағдарыстың қыспағы емес, заманның талабы екен. Денсаулық сақтау саласында болып жатқан түйткілдер мен жаңашылдықтар жайында әріптесім Әлия әшім айтып берсін. Елдегі емханалар жедел жәрдемге зәру қазір. Шалғайда қызмет тіпті ақсап тұр. Сондықтан міндетті медициналық сақтандырудан түсетін төлемнің дені емханаларға жұмсалмақ, яғни науқас үшін озық техника, білікті маман. Осылай деген Дариға Назарбаева сақтандыру ақшасының емделушінің соңынан еріп жүретінін айтты. Сондай-ақ вице-премьер қазынаға көк тиын төлемей, өзін өзі жұмыспен қамтып жүргендерді сараң болмауға шақырды. У нас очень либеральная налоговая политика. Поэтому хочу сказать, что надо иметь совесть. Надо не жадничать, надо делиться, платить налоги и спать спокойно, как говорит наш президент. Дариға Назарбаева дәрі бағасына да шүлікті. Медициналық мекемелер бюджет ақшасына алынған дәріні 25% айырыммен алып сататынын сынға алды. Премьер-министрдің орынбасары бұл бассыздықты тоқтатып, құзырлы органның құрығына беріп керектігін айтты. Министрліктің алқа жиында айтылған және бір жаңалық. Балдырыңсызда басыңа ауыра қалса, емханаға қарай жүгіре берудің қажеті жоқ. Емханалардағы ұзын сонар кезекті болдырмау үшін дәрігерге қаралу процесін жеңілдетіп отырмыз. Яғни тұрғындар дәрігерге халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы жазыла алады. Тексерістен өткен туралы медициналық анықтама алу, қорытынды құжаттар да орталықтарда беріледі. Алайда министрлік екпеден бас тартқандар саны әлі де артып жатқанын айтпалаңдаулы. Бұл жұқпалы аурулар санын арттырып, елдегі эпидемиологиялық ахуалға теріс әсер етуі мүмкін дейді министр. Ведомство басшысының есебінше жыл сайын небәрі 8 миллион адам екпе қабылдайды екен. Әлия әшім, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.